Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгін біз Әл-Фараби атындағы оқушылар сарайы жас математик үйірмесінің бірінші сабағын бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы «Ғажайып математика әлеміне саяхат». Сабағымыздың мақсаты – оқушыларды логикалық есептерді шығаруға дағдыландыру, математика пәніне қызығушылығын арттыру, алгоритмдік есептерді шығаруға үйрету. Сабағымыз туралы айтатын болсақ, сабағымыз үш кезеңнен тұрады. Математикалық эстафета, логика аралына аялдама, капитандар жарысы. Үш топтың бір тобын таңдаймыз өздеріміз. Жас қыран, жас тұлпар, сұңқар тобы. Алға қарай. Математикалық эстафета сабағымыздың бірінші кезеңі. Теңдеулерді шешу. Бірінші топтың теңдеуі, екінші топ, үшінші топтың теңдеулері берілген. Осы есептерді шығарамыз. Шығарып болсаңыздар, жарайсыздар балалар, шешімін тексереміз. Бірінші топтың бірінші есебінің шешімі x-тің мәні 70-ке тең. Екінші теңдеуіміздің мәні 6210-ға тең. Екінші топтың бірінші есебінің мәні 36000. Екінші топтың екінші теңдеуінің мәні 660. Үшінші топтың екінші бірінші есебінің мәні 500. Үшінші топтың екінші теңдеуінің мәні 2495. Өздеріңіз анықталған топтың есептерін шығарып болсаңыздар, жарайсыздар балалар. Енді математикалық эстафета кезеңінің екінші кезеңіне шығарамыз. Есептеулерді орындау. Бірінші топ, екінші топ, үшінші топ. Есептер берілген. Орындаймыз. Есептейміз. Шығарып болсаңыздар, шешімін тексереміз. Бірінші топтың бірінші есебінің мәні 17-ге тең. Бірінші топтың екінші есебінің мәні 11-ге тең. Дұрыс қой, балалар? Жарайсыздар. Екінші топтың бірінші есебінің мәні 3-ге тең. Екінші топтың екінші есебінің мәні 6-ға тең. Үшінші топтың бірінші есебінің мәні 620-ға тең. Үшінші топтың екінші есебінің мәні 584-ге тең. Дұрыс қой, балалар, барлығыңыздар. Жарайсыздар. Математикалық эстафетамыздың үшінші кезеңі. Өлшем бірліктерін айналдыру. Есептер шығарамыз, өлшем бірліктерін айналдырамыз. Шығарып болсаңыздар, жауаптарын тексереміз. Бірінші топтың бірінші есебінің мәні 105-ге тең. Дұрыс па, балалар? Бірінші топтың екінші есебінің мәні 78 секунд. Екінші топтың бірінші есебінің мәні 4-ке тең. Екінші топтың екінші есебінің мәні 225-ке тең. Үшінші топтың бірінші есебінің мәні 103-ке тең. Үшінші топтың екінші есебінің мәні 4110-ға тең. Дұрыс қой, балалар? Жарайсыңдар. Енді бұны орындап болдық. Енді сабағымыздың екінші кезең логикалық аралына аялдама. Сіріңкелерге арналған есептер. Сіріңкелердің көмегімен біз 2-де 2 шаршы берілген бізге.
Бірінші тапсырма. Екі сіріңкені алып тастап, екі тең емес шаршыны құрастырыңыздар. Құрастырамыз. Құрастырып болсаңыздар, жарайсыздар. Екінші тапсырма. Үш сіріңкенің орнын ауыстыру арқылы үш шаршыны құрастырыңыздар. Құрастырып болсаңыздар, жарайсыздар. Үшінші тапсырма. Төрт сіріңкенің орнын ауыстыру арқылы 10 шаршыны құрастырыңыздар. Тапсырманы орындаған болсаңыздар, жауабымен тексереміз. Жауаптары. Барлығыңызда дұрыс деп ойлаймын. Керемет. Логика аралына аялдама кезеңіміздің. Екінші есебі. Сол жағында жазылған санды пайдаланып, сонша сіріңкені алып тастау арқылы оң жағында жазылған шаршылар санын алу қажет. Екі сіріңкені алып тастап, төрт шаршы аламыз. Бес сіріңкені алып тастап, үш шаршы аламыз. Тең үш шаршы. Алты сіріңкені алып тастап, тең төрт шаршы аламыз. Сегіз сіріңкені алып тастап, тең төрт шаршы аламыз. Үш сіріңкені алып тастап, үш тең шаршы аламыз. Екі сіріңкені алып тастап, төрт тең шаршы аламыз. Барлығын шығарып болсақ, жауабымен тексереміз. Барлығыңыз дұрыс қой, балалар. Логика аралына аялдама кезеңінің үшінші есебі. Суретте шиесі бар вокал мен рюмка бейнеленген. Екі сіріңкенің орнын ауыстыру арқылы шиені сыртына қалдырыңдар. Орындаймыз, балалар. Орындап болсаңыздар, жауабымен тексереміз. Дұрыс қой, балалар. Дұрыс болса, қош сау болыңыздар. Осымен бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Қош сау болыңыздар.